сіздермен бірге мен Жанар Меңдігерей, біз өз жұмысымызды жалғастырамыз, армысыздар. Және жаңалықтар топтамасына сурда аударма жасайтын әріптесім Шырын Қожбанова. Малайзияның бірнеше қаласы көк түтін ішінде қалды. Сиялыңғыр, Негрис, Эмбла, Малака, Джохыр мен Пахлык, Сарбык сияқты алты қаланың ауасы ластанып бірқатар мектеп бейсенбіден бері сабақ оқытуды тоқтатты. Сол сияқты елдің ішкі және халықаралық бағыттарында қатынайтын 21 ұшақ әуеге көтеріле алмады. Ауаның ластанғаны сондай бір шақырым қашықтықтың өзі көрінбейді. Малайзияның метеорология департаменті бұл құбылыс алдағы аптаның басына дейін жалғасады деген хабар таратты. Айта кетейік, Малайзияны тұмшылап алған көк түтін Индонезияның орман алқаптарын жалмаған өрттен тарап отыр. Мексикада студенттер мен полиция өзара қақтығысып 16 адам жарақат алды. Оқиға Мичиакан штатында болған. Бір топ жас бір жыл бұрын жоғалған 43 адамға қатысты Мексикада өтіп жатқан ереуілдерге қатысуды ойлапты. Сол үшін бірнеше автобусты ұрлап әкеткен. Алайда олардың жолын полиция кесті. Естеріңізде болса, былтыр дәл осы мезгілде Игуала қаласында наразылық шарасына қатысқан 43 студент ізім қайым жоғалып кеткен болатын. Кейін оларды полиция жасағы тұтқындап, қарақшылардың қолына тапсырған. Алдын ала мәлімет бойынша жастардың барлығы да бақилық болған. Осы іске қатысы бар деген күдікпен 111 адам қамауға алынды. Олардың арасында Игуала қаласының мэрі мен бірқатар тәртіп сақшысы бар. Нью-Йоркте Біріккен Ұлттар Ұйымының тұрақты даму жөніндегі саммиті ресми түрде ашылды. Басқосуда 2015 жылдан кейінгі кезеңдегі даму тақырыбы талқыланды. Ашылу салтанатында сөз кезегі қоғам қайраткерлеріне және музыканттар мен балаларға да берілді. Саммиттің басталуына бір сағат уақыт қалғанда Біріккен Ұлттар Ұйымының бас пәтеріне ақшта сапармен жүрген Рим папасы Франциск келіп жетті. Мұнда соңғы 20 жылда алғаш рет келіп тұрған ол, ең алдымен хатшылық өкілдермен кездесіп, оларды 70 жылдық мерейтойымен құттықтады. Халықаралық ұйымның бас хатшысы Пан Ги Мун Ватикан басшысына алғысын 6 бірдей тілде білдірген. Рим папасы артынша 70-ші сессияның ашылу салтанатында да сөз сөйледі. Ол қоршаған ортаны қорғау, экожүйені сақтап қалу, кедейлікті жою секілді өзекті тақырыптарды қозғап, таяу шығыстағы жағдайға байланысты алаңдаушылық білдірді. Кез келген жанжал кезінде адамдардың мүдделері бәрінен биік тұруы тиіс. Өйткені соғыс пен текетірестерден ең алдымен қарапайым халық зардап шегеді. Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун бұл саммитті тарихи жиын деп атады. Қатысушылар алдында бейбітшілік саласындағы Нобель сыйлығының иегері Малала Юсуфзайда сөз сөйледі. Тәліптердің шабуылынан кейін 2012 жылы қаршадай қыз ауыр жараланған болатын. Кейін ол ұзақ уақыт комада жатты. Малаламен бірге залда Біріккен Ұлттар Ұйымына мүшелік ететін барлық 193 мемлекеттің жас өкілдері де отырды. Біз әрбір адамның білім алуға құқылы екенін айтқымыз келіп отыр. Соғысқа қарамастан әлемдегі бірде-бір бала ондай мүмкіндіктен құр қалмауы тиіс. Тұрақты даму жөніндегі саммиттің ресми ашылу салтанатына Қазақстанның сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов та қатысты. Жетекші мемлекеттердің президенттері мен үкімет басшылары жексенбі күні сөз сөйлейді деп күтілуде. Ал босқындарға қатысты ойын айтқан ЮНИСЕФтің ізгі ниет елшісі Шакира өз баяндамасын әнмен аяқтауды ұйғарды. Жұлдыз Атагелдиева, Майра Абдрахманова, Майк Джойл, Нью-Йорк, ақш 24 кезет. Беларусь әскері кезекті қиын жаттығуын орындады. Бұл жолы Ан-26 ұшағы ресеймен шекаралас Брест жолына қонды. Сонымен қатар МиГ-29 бен Су-25 ұшақтары да сыннан сүрінбей өтіп, автомобиль жолын мүдірмей бағындырды. Көлік жолағы аэродромындағыдай арнайы навигациялық жүйемен жабдықталмаған. Сондықтан ұшқыштарға қырағылық танытып, көз өлшемімен қонуға тура келді. Жаттығу авиация мамандарының біліктілігін арттырып, кез келген қауырт жағдайда қобалжымауына психологиялық тұрғыдан дайында. Автомобиль жолдарында өтетін мұндай сынақ Белоруссияда 2007 жылдан бері ұйымдастырылып келеді.
Ел жаңақтармен жалғастырайық. Семейде ондаған жылдар бойы мүлде жөндеу көрмеген жылу жүйелері түгел ауыстырылып жатыр. Күрделі жөндеу жұмыстары нұрлы жол бағдарламасына сәйкес атқарылуда. Мәселен, 410 квартал аталатын шағын аудандағы жылу құбырлары ұзақ жылдар жөнделмеген. Жауапты мамандар бұл жұмыстар белгіленген мерзімде аяқталады дейді. Мұндағы көп қабатты тұрғын үйлер көптен бері ыстық судан да қағылып келген. Семейде жылу беру маусымы ресми түрде қазанның 15-сінде басталады. Алайда жергілікті билік келесі жұманың аяғында әлеуметтік нысандарға жылу беріледі деп отыр. Қаражыра көмір кеніші мен қаланы отынмен қамту жөнінде де келісім жасалыпты. Шаһарда 1300 көпқабатты тұрғын үй болса, оның 1000-нан астамы орталық жылу жүйесіне қосылған. Бұрын ыстық су болмаған. Су бере алмады, потому что давление шыдамайды, шіріп кеткен тұрбалар. Соған қарап, суды өшіріп тастады. Биыл енді ыстық су да и отопление да болады. Отопительный сезонға шейін біз енді тырмысамыз бітіруге. Жылу беру жаңағы кестесін бұзған емеспіз, бұзбаймыз да. Бәрі дайын, көміріміз да бар, мазут жағынан бар, жаңағы жұмысшылар орында қазір. Мынау оборудованиенің бәрі қазір жұмысқа қосылып жатыр. Енді алла жазса осы айдың соңына шейін сол жағалаудың жылуы бар, жаңағы жылы ыстық суы бар, оны қоса бастаймыз. Солтүстік қазақстандық студенттер жаз бойы мың тұбаға шекті. Жасыл ел жастар еңбек жасағының жұмысшылары 11-ші еңбек маусымын осылай қорытындылады. Өңір жастары қоршаған ортаны көгалдандырып қана қоймай, әлеуметтік нысандардың құрылысына да қатысты. Олар Назарбаев зияткерлік мектебі мен спорт сарайын салуға да үлес қосты. Биыл облыста мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс бойынша 19 миллион теңгенің 15 жобасы жүзеге асқан. Маусым соңында жасыл елдіктердің еңбегі еленіп, үздік жастарға бағалы сыйлықтар табыс етілді. Мы обработали порядка 900 гектаров площадей. Жасыл ел жастар жасақтары 900 гектар орман алқабын тазартты. Осылайша 450 өрен еңбекке тартылып жаз бойы жалақы алды. Айта кеткен жөн, осы жылы жылдағынан көп адам жұмыс істеді. Бұл алда да өз жалғасын таппақ. Өнерлі өрге жүзеді. Ата-ананың қамқорынсыз қалған балаларға арналған Таң Шолпан республикалық конкурсы өз мәресіне жетті. Елдегі барлық балалар үйінен іріктелген ең үздік өнерпаздар Бурабайда бақтарын сынады. Жүйріктер жарысқа түскен доданың биылғы жеңімпазы кім? Тілшіміз баяндасын. Өмір теңізінің толқыны бұл өрендерді ерте есейтті. Жастайынан жағада ескексіз қалған жастар жетіммін деп жасымады. Тасқа біткен қынадай туғаннан дарыған таланттарын танытуға тырысып жүр. Бурабайдағы Балдаурен республикалық оқу-сауықтыру орталығына 100-ден жүйрік танылып, суырылып шыққан үздіктер жеткен. Таңшолпан конкурсының кастинг тобы 13 мың шақырым жол жүріп, Қазақстанның 16 өңірінде болып қайтты. Елдегі 67 балалар үйінен 400-ге жуық жас бақтарын сынады. Олардың арасынан 32 бала жолдама алды, ал ақтық сынға тек 7-і жетті. Маған Таңшолпан өте қатты ұнады, себебі ояқта менен де күшті жақсы балалар болды, жақсы айтатын балалар да болды. Мысалы, мен Таңшолпанға қиын болды. Мен қобалжыдым біріншіден, екіншіден мықты да балалар болды. Балдаурен орталығында өңірлік іріктеуден өткен өнерпаздар мен психолог, әнші, тележүргізушілер арнайы жұмыс жасап, сахна сырын ашып, білгендерін үйретіп бақты. Ақтық сында өрендердің өнерін бағалап, жеңімпазды анықтау қазыларға оңайға соқпады. Жеті жеткеншек те өзінше жүйрік. Бас бәйге ағылшын әнмен көрермен көзайымын айналған Владислав Лоскутовқа бұйырды. Владислав Шығыс Қазақстан облысындағы Үміт балалар үйінің тәрбиеленушісі. 15 жасар бозбала 2011 жылы Таңшолпанның бас жүлдесін қанжығасына байлаған. Ал 2013 жылы Францияда, былтыр Испанияда өткен халықаралық ән байқауларының жүлдегері атанды. Мұнда менен де өткен дарындылар көп. Жеңгеніме қуаныштымын. Әншілік қабілетімді әрі қарай да шыңдай берем. Қолдау білдірген барлық жандарға алғысым шексіз. Үкімет үнемі ата-ана қамқорлығынсыз қалғандарды қол астына алып, қолдап келеді. Балалар құқығын қорғау комитетінің мұрындық болуымен өткен конкурс қатысушылары назарымызда болады дейді мәжіліс депутаты Зағипа Балиева.
Сондай балалардың ішінде қанша дағынды балалар бар. Оларды қолдау керек, әлпештеу керек, оларға көмек көрсету керек. Болашақта мүмкін біздің елімізді көркейтетін, шетелде көрсететін балалар шығар. Таңшолпан жыл сайын бұлақ көздерін ашып, жаңа таланттарды танытуда. Биылғы жеңімпаз Владислав Лоскутов енді 2016 жылдың сәуір айында Мәскеуде өтетін байқауда өнер көрсетеді. Сәттілік серігі болсын. Асқарбек Қазанғап, Өмірбек Әзімов, 24 кезет, Ақмола облысынан. Әзірге айтарымыз осы, келесі сағатта жүздескенше.